Сәлем, сәлем баршаңа! Қалайсыздар? Бүгінгі жаңа күндеріңізге сәттілік тілеймін баршаңызға. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Менің каналым денсаулық жөнінде, денсаулыққа қаншалықты беретін әсері мол, керемет отандық өнімдер жайында мен сіздерге күнде керемет, тамаша ақпараттармен бөлісіп келе жатырмын. Сіздермен бірге болғаныма өте қуаныштымын. Біздің Sunlight Corporate, Күннің шуағы компаниясы өте жас компания, отандық компания. 2020 жылдың 8 тамызында құрылған, қазақстандық отандық өнімдерді халыққа насихаттап, халыққа көрсетіп, қаншама халықтың алғысына, ыстық алғысына, ризашылығына бөленіп келе жатырған керемет отандық компания. Біздің компаниямыз кеше ғана 3 жасқа толды. Біз компаниямыздың мерейлі 3 жасымен құттықтаймыз. Компанияның болашағы өте зор. Тәй тәй басып, осындай өзіміздің адалдығымызбен, өзіміздің қарапайымдылығымызбен, өзіміздің қазақи құндылығымызды көрсетіп, халықпен жұмыс жасап келе жатырмыз. Аллаға мыңда бір шүкіршілік. Біздің Күннің шуағы Sunlight Corporate компаниясында, сіздер білесіздер, саумал және сұлы өнімдері. Саумал — бұл біздің ата сусынымызда, жаңа сауылған биенің сүтін қазіргі технологиямен халыққа сублиминация тәсілімен дайындап беріп жатырған біздің осындай қолымызда. Құрамы өте бай, Менделеев таблицасындағы барлық 40-тан астам макро, микроэлементтерге өте бай, 80-нен жоғары биологиялық белсенді қоспалармен байытылған осындай біздің компанияда Вита саумал деген теңдесі жоқ тамаша өніміміз бар да. Бұл саумалды біздің кішкентай балаларымыздың өзі, немерелеріміздің өзі ерекше сүйіспеншілікпен сұрап ішеді да. Бұл өнімнің тазалығының, өнімнің тамаша екендігінің белгісі. Өйткені біз баланы ешқашанда алдай алмаймыз ғой. Балалар, «Балалы үйдің ұрлығы жатпайды» дейді да. Балалар таза, ешқандай олар жасыруды білмейді, өтірік айтуды білмейді. Сондай таза, тап таза, бейкүнә сәбилеріміз да. Сол менің немерелерім, мысалға, тек қана менің немерелерім емес, біздің осы біздің компаниядағы барлық серіктестеріміздің немерелерінің сүйікті дәрумені осы саумал. Бұл саумалды біз 0 жастан бастап барлық адамдардың категорияларына ішуге кеңес береміз, өйткені құрамы таза, табиғи. Бұл саумалдың қаншалықты адамға, денсаулығына пайдалы екендігін барлықтарыңыз білесіздер. 99 ауруға ем, иммунитетті көтереді, адамның бауырын тазалайды, адамның бойындағы керек емес шлак, токсиндердің барлығын сыртқа шығарып, қажетті дәрумендерді сол бір мезгілде адамның денсаулығына беретін осындай біздің компанияда Вита саумал деген тамаша, теңдесі жоқ мақтаныш өніміміз бар да. Одан кейін біздің компанияда сұлы өнімдеріміз бар да. Мінекей, мынадай Активатед деген таза сұлының өзі, Перфекті деген неміз бар, иммуномодулятор өніміміз бар, Эликсир деген өніміміз бар. Сұлының бес түрлі дәруменмен байытылған бізде сұлының коктейлі деген тамаша өнімдеріміз бар да. Енді бұл сұлы адамның бойындағы керек емес заттардың барлығын сыпырғыш тәрізді тазалайды. Ертеде біздің аталарымыз бәйгеге қосатын жылқы малдарына осы сұлыны шелектеп бермеген, уыстап уыстап қана берген ғой. Сұлыны жеген жылқы малының терісі жылтырап, денесі жиырылып тұратын болған, иә, жер тепкілеп тұратын болған, яғни энергиясы мықты болатын болған. Сөйтіп сол бәйгеге баптаған жылқы малдары сұлымен бапталынып, бас бәйгені алып келетін болған. Біз бұл өнімдерімізді ешқайдан да алған жоқпыз, өзіміздің ата бабамыздың пайдаланған өнімдері, өзіміздің кәдімгі табиғи өнімдеріміз да. Біздің компанияның девизі, миссиясы деп те айтуға болады: «Салт дәстүрімізді сақтай отырып, болашақты жасаймыз». Бұл сөздің астарында қаншама адамға Сондай ойланатын мән мағына, үлкен әңгіме жатыр да. Сондықтан да мінекей, біздің генетикамызға 100% сәйкес келетін ата бабамыздың қолданған, қазіргі технологиямен жасалынған осындай біздің қолымызда теңдесі жоқ. Ешқандай бизнесмен, ешқандай компания бұны жасай алмайды, тек қана біздің ғана компанияда болады теңдесі жоқ табиғи өнімдер. Неге олай деп айтып отырмын, неге мен сенімдімін? Өйткені бұл өнімдерді біздің Қазақ тағамтану академиясының ішінде жұмыс жасайтын отандық ғалымдарымыз 20 жылдан астам уақыт дәлелдеп зерттеді. Әр капсуланың ішінде, әр өнімнің, мысалға, мына біздің сұлуларымыздың ішінде өзінің өлшемдік қасықтары бар да, сол әр қасықтың ішінде адамның күндік ағзасына қажетті дәрумендерінің барлығы тұр. Бұл үлкен еңбек. Біз ғалымдарымыздың еңбегін бағалап, бұл өнімдерді пайдаланып, өзіміз нәтижесін алғаннан кейін өзге адамдарға көрсетуге тиіспіз. Мінекей, егер де бұл өнімдерді дүкен, дәріханалардың да сөрелеріне апарып қоюға болады, бірақ дәріханада дәл бұлай біз айтып ұсынғандай ұсынбайды сіздерге. Ана полкіде тұрады, болды, барып керек па, аласыз. Сұраған кезде сізге айтады, сұрамаған кезде айтпайды да. Дәріхананың жұмыс барысы, системасы сондай. Ал біздер, мінекей, ауыздан ауызға, әр адамға жеке-жеке, индивидуально осы өнімдердің қаншалықты құнды екендігін, қаншалықты денсаулыққа беретін тұрақты маңызды әсері бар екендігін, сіздің бойыңыздағы хронический дәріден, дәріге жаңағы зависимый қылып қойған біздің дәріден, ешқандай дәрілерден біздер ешқашанда жазылмаймыз. Керісінше, біздің ауруымыз тұрақталып, хронический ауруды жинап, дәріге біздер тәуелді болып, солай дәрімен, қорқынышпен ғана өмір сүреміз. Ал біздің өнімдер керісінше, сол сіздің ішіңіздегі жиналған түрлі мына тағамдардан, күнбе күнгі жеп жатырған ауадан, осы дәрілердің әсерінен жиналған ішіміздегі керек емес шлак, токсиндердің бәрі, тас құмдардың барлығын біздің керемет өнімдеріміз алып шығады, табиғи жолмен тазартады сізді, сізге ерекше көңіл күй сыйлайды. Адамның денсаулығы мықты болатын болса, адам әрқашанда көтеріңкі көңіл күйде жүреді, адамның ұйқысы тыныш болады, адам әрқашанда қартаймайды, адам әрқашанда қуанып, осындай өнімді мен ішкен кезде осындай әсер алдым деп сіз айтқыңыз келеді де тұрады жан жағыңызға. Біздің саумалымыз, біздің сұлуларымыз сіздерді сөйлетеді. Сөйлемеймін деген адамдардың өзі қазір сөйлеп, қандай керемет халықтан алғыс алып жатыр да. Бұл өнімдерді айтқан кезде біз әр адамға, адамның басты байлығы біз денсаулықты ұсынамыз. Әр шаңыраққа біз денсаулық ұсынамыз. Осы өнімдерді әр жан жақтарыңызға ұсыну арқылы сіздерге компания керемет ақша, бонустар төлейді да. Осындай теңдесі жоқ өнімдерді мен барлық адамдарға жан жағыма мақтанышпен ұсына аламын. 3 жыл уақыт болды да біздің компанияның құрылғанына. Осы компаниямен менің кездесіп, серіктес болып қызмет жасап жатырғаныма 3 жыл уақыт болды. Осы 3 жылдың ішінде менің өмірім өте қатты өзгерді деп айта аламын да. Алдымен маған қажетті адамның басты байлығы денсаулығым келді да. Менің де бойымда түрлі аурулардың симптомдары болды. Осы аз ғана, қысқа ғана уақыттың ішінде осы өнімдерді пайдалану арқылы мен денсаулығымды қалыпқа келтірдім. 100%-ға қалыпқа келтірдім. Бойымдағы артық салмақтан арылдым. Буындарым сырқырайтын еді, ұйықтамайтын едім, әлсіздік еді, шаршап жүретін едім, ылғи қабағым түйіліп жүретін еді да. Қазір соның барлығы менде жоқ. Керісінше, мен қазір қуанып жүремін, жарқырап жүремін. Күнде-күнде серуенге шығамын, күніге 15 мың, 25 мың шаг жасаймын. Оның барлығы адамда күш қуат болғаннан, адамда энергия болғаннан, адамда денсаулық болғаннан сондай жақсы нәрселерді жасай аламыз да. Мінекей, әр шаңырақта біздің Күннің шуағы компаниясы жарқырап енетін болса, әр шаңырақта осы біздің өнімдеріміз тұратын болса, сіздердің денсаулықтарыңыз мықты болады, өмір жастарыңыз ұзақ болады. Әрқашанда қуанып жүретін боласыздар да. Сіздердің ұрпақтарыңыздың денсаулығы керемет болады. Сіздердің ұрпақтарыңыз рухты болып, сондай күшті болып, өте өте тамаша ұрпақ тәрбиелейтін боласыздар. Мінекей, осындай өнімдерді баршаңызды пайдалануға шақырамын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Sunlight Corporate, Күннің шуағы компаниясы әр шаңыраққа құт болып кіреді, әр шаңыраққа күн болып жарқырап енеді. Сіздерге ұзақ ғұмыр сыйлайды, сіздерге мол бақыт сыйлайды. Пайдаланыңыздар, отандық өнімнің жанашыры болыңыздар. Бұл сіздердің денсаулықтарыңыз, бұл сіздердің болашақтарыңыз. Мен сіздерді жақсы көремін.